Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Семейде коронавирус індетін жұқтыру фактілері азаймай отыр. Соңғы бір аптаның ішінде 227 адам қауіпті инфекция жұқтырған. Енді әрбір тұрғын қаланы абаттандыру бойынша өз жобасын ұсына алады. Биылдан бастап халықты қатысу бюджеті пилоттық жобасы жүзеге асырылуда. Қала бойынша 13 үйде жеделсаты жұмыс істемейді, ал кейбірінде мүлде жоқ. Мәселені шешуде қандай шаралардың қолданылып жатқандығы туралы бүгінгі жаңалықтарымызда. Өңірімізде коронавирус індетін жұқтыру фактілері азаймай отыр. Соңғы бір аптаның ішінде 227 адам қауіпті індет жұқтырған. Мамандардың айтуынша, қазіргі таңда 95 науқас инфекциялық стационарда ем қабылдауда. Олармен байланыста болған 1126 адам үйінде оқшауланған. Қалыптасқан эпидахуалға байланысты жауап сала өкілдері тұрғындардан барлық қауіпсіздік талаптарын сақтауды сұрайды. Соңғы кездері аймақтағы қауіпті вирус жұқтыру көрсеткіші көңіл көншітпей отыр. Осыған байланысты облыстың мемлекеттік бас санитарлық дәрігерінің міндетін атқарушы Гүлайым Тағаеваның қаулысына сәйкес карантиндік шектеулер 25 қарашаға дейін ұзартылды. Өткен тәулікте Семей қаласы бойынша 45 адамнан коронавирус инфекциясы анықталған. Оның 28-інде ауру белгілері байқалса, 17 адам симптомсыз вирус тасымалдаушылар. Олардың арасында 4 мектеп оқушысы бар. Науқастармен байланысты болғандар үйінде оқшауланған. Находятся у нас на контроле 418. 418 ауру ошағымен науқастармен байланыста болған 1126 адам біздің бақылауымызда. Олардың барлығы оқшауланған. Қазір үй карантинінде. Біз бұған қатты көңіл бөліп отырмыз. Енгізілген бағдарламалардың көмегімен оларды қатаң бақылаудамыз. Өңіріміздегі тұрақсыз эпидахуалға байланысты қауіпсіздік шараларына баса мән берген жөн дейді дәрігерлер. Коронавирус қоғамға қауіп төндіріп отырған індет. Сондықтан бекітілген ережелерді сақтауда жауапкершілік танытқан жөн. Семейліктердің айтуынша, тұрғындар өзінің ғана емес, өзгелердің де денсаулығына жауапты екенін сезінуі тиіс. COVID-19 індетінің алдын алу шаралары, сақтық шаралары өте қатаң сақталынуы керек. Дүкендерге барсаңыздар, арақашықтықты сақтаңыздар. Көшеге шықсаңыздар, міндетті түрде маска киюді қатаң сақтауымыз керек. Бұл біздің отбасымыз, жақын туысымыз, барша адамдар адам үшін қажет. Осыны әсте ұмытпайық. Біз ел болашағы үшін, ұлт болашағы үшін бұл дертпен күресуіміз керек. Неге десеңіздер, елдің ынтымағы, халықтың бірлігі кез келген қиыншылықтан, кез келген қысылтаяң шақтардан алып шығатыны белгілі. Олай болса барлығымыз қарапайым ғана бетперде тағуды, карантиннің қатаң шараларын сақтауды ұмытпайық. Бұл біз үшін, біздің болашағымыз үшін, жанашыр адамдарымыз үшін өте қажет дүние. Пандемия басталғалы бері Семейде қауіпті вирус жұқтырудың 2483 жағдайы тіркелген. Науқастардың 98% коронавирусы жеңіп шықса, өкінішке орай 129 адам көз жұмған. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитетінің ақпараты бойынша бүгінгі күні 96 адам инфекциялық стационарда ем қабылдауда. Бердібек Қарымбай, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай медицина қызметкерлерінің жұмысына әсер етті. Күннің суытуына байланысты салқын тигеннен болатын аурулардың көбеюімен жағдай күрделене түсуде. Барлық медициналық мекемелерде фильтр кабинеттері жұмыс істейді. Онда дене қызуы көтерілген пациенттермен коронавирус белгілері бар адамдардан анализ алынады. Белгілі болғандай, коронавирусқа қарсы дәрі әлемде әлі жоқ. Сондықтан одан сақтанудың жалғыз жолы санитарлық эпидемиологиялық ережелерді сақтау. Медицина қызметкерлері пандемияның алғашқы толқыны кезінде орын алған жайттарға жол бермеудің маңыздылығын еске салады. Коронавирус инфекциясының жаздағы толқыны бәрімізге өте ауыр тиді. Себебі сақтық шаралары орындалмады, шын айтқанда. Тұрғындар немқұрайлы қарады десек те болады. Соның салдарынан біз бірнеше күрделі жағдайларға тап болдық. Осындай жағдайды енді болдырмау үшін тұрғындарға айтқым келеді. Сақтық шараларын сақтаңыздар. Қолды олар өте қарапайым. Оны әрбір азамат жаса, әрбір азаматтың қолынан келеді. Ол қолды жиі-жиі жуу,
көп шоғырланған жерлерге бармау, бетперде тағу. Және де айтарым, біздің жаңағы медицина қызметкерлерінің жазған емін ғана қолдану. Конечно, основная... Негізгі жұмыс қазір медицина қызметкерлеріне жүктелуде. Сондықтан барлық тұрғындардан сақтық шараларын сақтауды сұраймыз. Тек сонда ғана коронавирус инфекциясы ауруын жұқтыру азаяды. Егер азайса, біз қызыл аймақтан шығамыз және алдағы уақытта карантиндік шаралар алынып тасталады. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі ұйымдастырған антикор.лайф бағдарламасы аясында әлеуметтік желілерде халықпен тікелей эфирлер өткізілуде. Бұл жолы Семей қаласы бюджетінің орындалуы туралы экономика және қаржы бөлімі жетекшісінің орынбасары Мария Асячая айтып берді. Белгілі болғанда енді қала тұрғындары бюджет ақшасын жұмсауда таңдау жасай алады. Экономика және қаржы бөлімі стратегиялық экономикалық және бюджеттік жоспарлаумен айналысады. Сондай-ақ бюджеттік есепке алуды орындау мен жүргізуді үйлестіреді. Бөлім жетекшісінің орынбасары атап өткендей, ағымдағы жылдың өткен кезеңіндегі қала экономикасының жалпы даму үрдісі Семейді орташа даму динамикасы бар қала ретінде сипаттайды. Алайда өткен жылмен салыстырғанда өнеркәсіп өнімі көлемінің 22%-ға, ауыл шаруашылық өнімінің 7%-ға өсуі байқалады. Негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі мен бөлшек сауда айналымының мөлшері бойынша өткен жылдың деңгейі сақталды. Жалпы 2020 жылға арналған қала бюджеті 72,8 миллиард теңгені құрайды. 56% расходов имеет социальную направленность. Шығыстардың 56%-ы әлеуметтік салаларға бағытталған. Бұл білім беру, әлеуметтік қорғау, мәдени және спорт салалары. 44%-ын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, көлік құрылыс шығыстары құрайды. Бюджеттің жалпы көлеміне 41 миллиард теңге қалаға жоғары бюджеттерден трансферттер мен кредиттер түрінде бөлінді. Оның ішінде инвестициялық жобаларды іске асыруға 25 миллиард теңге, қаланы абаттандыруға және жолдарды жөндеуге 5 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Азаматтар үшін ақпараттың ашықтығы мен қолжетімділігі мақсатында қала әкімшілігінің ресми сайтында азаматтық бюджет бөлімі құрылды. Онда қала бюджеті туралы оның қалыптасуы мен қаражаттың жұмсалуы жөнінде ақпарат жарияланады. Бұдан басқа, әрбір мемлекеттік орган мекеме өз бюджетін ашық бюджеттер интерактивті картасына орналастырады. Биылдан бастап халықтық қатысу бюджеті пилоттық жобасы басталды. Оның аясында әрбір қала тұрғыны қаланы абаттандыру бойынша өз жобасын ұсына алады. Жители могут сами выбирать. Тұрғындар бюджеттік ақшаны қайда жұмсау керектігін өздері таңдай алады. Қазір сіз қала әкімінің сайтына кіріп, өзіңіз таңдаған деген жобаға дауыс бере аласыз. Мемлекеттің міндеттемелері бойынша кредиторлық берешектің пайда болуына жол бермеу мақсатында бюджеттің атқарылуына тұрақты мониторинг жүргізіледі. Ағымдағы жылдың 10 айының қорытындысы бойынша бюджеттің кіріс бөлігі 102,9%-ға орындалған. Бұл бірінші кезекте бюджеттік ұйымдардың қызметкерлеріне жалақыны және барлық әлеуметтік жәрдемақыларды кідіріссіз толық көлемде төлеуді қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Облыстық мәслихат сессиясының шешімі негізінде қаланың 2016-2020 жылдарға арналған қолданыстағы даму бағдарламасына өзгерістер енгізілді. Значительной степени сокращены затраты. Мәдени бұқаралық және спорттық іс-шараларды өткізуге жұмсалатын шығындар едәуір мөлшерде қысқарды. 500 миллион теңгеден астам сомаға әкімшілік және басқа да шығыстар оңтайландырылды. Босатылған қаражат әлеуметтік сипаттағы шығыстарға және дәрігерлердің мобильді бригадаларын жедел жеткізуді қамтамасыз етуге бағытталды. Экономика және қаржы бөлімі жетекшісі орынбасарының айтуынша, бизнесті қолдау мақсатында елімізде төтенше жағдай жарияланған сәттен бастап, наурыз айынан ағымдағы жылдың соңына дейін 80-нен астам кәсіпкерлік субъектісі коммуналдық меншіктегі мүлікті жалдау ақысын есептеуден босатылған. Қазіргі уақытта кезекті жоспарлы кезеңге арналған бюджетті қалыптастыру жұмыстары жүргізілуде. Эльмира Жүсінбекқызы, Бақытгүл Қазез, Семей телеарнасы. Қаламыздағы Горбатый мост ауданында тақтай тиген жүк көлігінің тіркемесі аударылды. Куәгерлердің айтуынша, көліктің бұрылысқа қатты жылдамдықпен келуінен жүктің ауып кетуі мүмкін. Белгіленген мөлшерден артық тақтай келген КамАЗ ағаш кесетін орнынан шығып, темір жол тұйығына бағыт алған. Өкінішке орай, жүкті шамадан тыс тиеу салдарынан орын алған осындай көріністі қаланың әр тарапынан ара-кідік болса да кездестіріп қалуға болады.
Жағдайға қатысты сараптама жасайтын көлік инспекциясы тек облыс орталығы Өскеменде орналасқандығы белгілі болды. Атап өтерлігі, апаттан ешкім зардап шеккен жоқ. Таң сағат 8:30 кезінде Жангелдина көшесін бойында орналасқан көпірдің кіре берісінде жүк автокөлігі, КамАЗ автокөлігінің тіркемесі құлаған. Осы факты бойынша қазіргі таңда осы КамАЗ жүргізушісіне Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу кодексінің 610 бабының 1-ші тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Яғни жолда жүру ережесін бұзған үшін тек қана материалдық шығын келтірілген. Семейде жеделсаты шаруашылығында қордаланған мәселелер аз емес. Қала бойынша 13 үйде жеделсаты жұмыс істемейді, ал кейбірінде мүлде жоқ. Көпқабатты үйлердегі құрылғылардың көбі ескірген және жиі бұзылып қалады. Аталмыш мәселелерді шешуде қалада қандай шаралардың қолданылып жатқандығы жайлы келесі бейнематериалда. Жеделсаты шаруашылығы қала өміріндегі өзекті мәселелердің бірі. Көп қабатты үйлердің басым бөлігінде жеделсатылар 90-шы жылдардан бері жұмыс істемейді. Солардың бірі Би Боранбай көшесіндегі үй. Сол 91-ші жылдары бас кезімде лифт істеді, 5 жылдай одан кейін лифт істемей қалды. Енді міне қасымызда қазір үлкен кісілеріміз бар, 8-ші этажда 80-дегі апамыз бар, жастар бар, біздің бәріміздің жасымыз болса келіп қалды, мына кісі міне ауырады. 9-ші этажға көтерілу бізге өте қиын. 2-3 жыл бұрын хотели ақша жинап, өзіміз жасатуға. Оған бізде көп жителей 9-ші, 10-ші этаждың жителдері келіп қап квартираға сдавать етіп салған үйлерін. Квартиранттар ақша бермейді, біздің ақша жеткен жоқ. Халықтың ақшасы жетпеді. Бізде үлкен кісілер бар, инвалидтер бар, үш балалы, екі балалы аналар бар. Балаларының көтергенге қиын. Жеделсаты шаруашылығына ұзақ уақыттан бері мұндай бақылау болмаған. Биылдан бастап бұл өкілеттілік әкімшіліктің коммуналдық бөліміне берілді. Биылдан бастап Семейдегі жеделсаты шаруашылығының мәселелерін Нұрлы жер бағдарламасы аясында шешуге болады. Бағдарлама бойынша жеделсаты бюджет қаражаты есебінен қалпына келтіріледі. Тұрғындар оны ай сайынғы төлем арқылы қайтарады. Программа разбита будет помесячно. Бағдарлама әр айға бөлінеді. Оның барлығы 3 жылға, 5 жылға есептеледі. Барлығының бірдей жөндеуге бірден үлкен қаржы салуға мүмкіндігі жоқ. Мұнда бюджетті есептеп ай сайын бірден аз мөлшерде, мысалы айына 5000 төлей аласыз. Мұндағы ескеретіні тұрғындар бағдарламаға жекелей емес, бүкіл үймен қатысуға келісуі тиіс. Қазір тұрғын үй инспекциясының мамандары жаңа үйлерде жеделсаты қабылдаумен айналысуда. Олардың үлесі қала бойынша 20%-ді құрайды. Екі айда 5 жеделсаты қабылданған. Әрбір көтергіштің өзінің техникалық құжаты бар. Онда жүк көтеру қуаты, пайдалану мерзімі, өлшемдері, салмағы және тағы басқалар көрсетілген. Бұл жерде барлық деректер бар, оның бәрі қатаң сақталады. Мұның бәрі оңай емес екенін өзіміз көрдік. Алдымен жедел сатыға жүк көтергіштігіне байланысты жүктер тиеледі. Содан кейін белгілі бір уақытта 15-10 минутта жедел сатының қанша сантиметр түсіп кеткені немесе жоғалмағаны тексеріледі. Егер ол түсіп кетсе, комиссия ескерту жазады. Мердігерлер оларды жояды. Айта кетерлігі, жаңа ережеге сәйкес қауіпті техникалық құрылғылар қатарына жататын эскалаторларда тұрғын үй инспекциясының бақылауына өткен. Каждый эскалатор, который имеется в торговых домах. Негізінен қазір сауда үйлеріндегі әрбір эскалатор біздің журналда тіркелуі тиіс. Яғни егер эскалатор қазір тіркелмеген болса, біз айыппұл сала аламыз. Қазір бізде осындай міндеттерді қосуда. Мұның бәрі мақұлданған. Жедел сатылар бойынша түгендеу аяқталысымен эскалаторлармен айналысамыз. Жұмыс істеп тұрған жедел сатыларға келер болсақ, олардың көпшілігі кеңес кезінен бері жұмыс істейді және кез келген уақытта істен шығуы мүмкін. Әзірге тұрғын үй инспекциясының мамандары оларды жоспарлы түрде тексере алмайды. Оған шағын және орта бизнесті тексеру бойынша жарияланған мораторий себеп. Мұны тек жедел саты адам өміріне қауіп төндіретін ерекше жағдайларда жасауға болады, дейді мамандар. Айта кетерлігі, қалада жедел саты шаруашылығын қайта жаңғырту бағдарламасына қатысуға ниет білдірген әзірге болған жоқ. Рысқұл Мадвасова, Сәуле Байғалиева, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.
Қаламызда 55-11 әскери бөлімінде ерлік күні аталып өтілді. Шара 1995 жылғы 7 сәуірде Тәжік Ауған шекарасында әскери борышын өтеу барысында қаза тапқан 17 жауынгердің ерлігіне тағзым ету мақсатында ұйымдастырылды. Ұжымдық қауіпсіздік туралы келісім шартқа сәйкес тәуелсіз мемлекеттер достастығының сыртқы шекарасындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында 1992 мен 1998 жылдар аралығында Тәжік Ауған шекарасына ішкі істер саласының жиынтық роталары жіберіледі. 1995 жылғы 7 сәуір күні Пшехавр шатқалында қазақстандық көліктерлегіне Ауғанстан жағынан маджахеттер шабуыл жасайды. Қарсыластың күші басым болған ұрыс кезінде ішкі әскер қазіргі ұлттық ұланның 17 жауынгері ерлікпен қаза тауып 33 әскери қызметкер түрлі деңгейде жарақат алады. Биыл бұл оқиғаға 25 жыл толды. Ерлікке тағзым шарасы барысында боздақтарды 1 минут үнсіздікпен еске алды. Қала тұрғыны Нұрлан Уайыпов 1995 жылғы шайқасқа қатысқандардың бірі. Сол кезде Шымкентте ішкі істер саласының әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеп жүрген ол 100 жауынгердің арасында Тәжік Ауған шекарасына жіберіледі. Пшехавр шатқалында 4 сағатқа созылған ұрыс әлі күнге дейін оның есінде. Колоннада келе жатып Пшехаврский ущелье деген сол жерде тоқтаған. Бізге приказ болды бою. И сол кезде біздің атқылауға бастады. Сол бой 4.5 сағат 5-ке дейін болды. Сағат 12-де басталған. Шара барысында Нұрлан Уайыпов терроризм мен экстремизмге қарсы тұрақтылықты қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін жауынгерлік өзара көмек пен әскери борышын жанқиярлықпен орындағаны және тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің жалпы шекарасын қорғағаны үшін Тәжікстан Республикасы ішкі істер министрінің құрмет грамотасымен марапатталды. Сондай-ақ оған еліміздің ішкі істер министрінің құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалі табыс етілді. Жалпы Тәжік Ауған шекарасында 2000-нан астам қазақстандық әскери борышын өтеген. Олар халықаралық терроризм күштеріне қарсы іс-қимыл бойынша кәсібилік пен табандылықты көрсете білді. 55-11 әскери бөлімде 1995 жылы 7 сәуірде қаза тапқан 17 жауынгердің еске алу күні болып отыр. Олар нағыз Қазақстан Республикасының жауынгері. Олардың ерлігін мәңгі есте сақтаймыз. Ешқашан ұмытпаймыз. Пшехавр шатқалында көз жұмған 17 боздақтың арасында семейлік Анатолий Мешков та бар. Бүгінгі еске алу шарасына оның анасы да қатысты. Шараға келгендер қаза тапқан жауынгерлердің ескерткішіне гүл қойып, рухтарына тағзым етті. Данное мероприятие проводится ежегодно и мұндай шара жыл сайын өткізіледі. Олардың есімі мәңгілік есте қалады. Жеке құрамға қаза тапқан жауынгерлердің ерлігі туралы айтып, үлгі тұтамыз. Тәжік Ауған шекарасында қайтпас қайсарлықтың ерен үлгісін көрсеткен батырлардың ерлігі ешқашан ұмытылмақ емес. Бұл күні жеке құрам мен қонақтар назарына осы оқиға туралы түсірілген Казбат фильмі ұсынылды. Рысқұл Мадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Биыл қаламызда жоспарланған спорттық іс-шаралар өткізілмеді. Әрине оған коронавирус пандемиясына байланысты қойылған шектеулер себеп болды. Ағымдағы жылдың алғашқы 3 айында ғана қаламызда әртүрлі деңгейдегі 60 шара ұйымдастырылды. Мұнымен қоса биыл шаһарымызға ат басын бұратын туристердің саны шамамен 50%-ға төмендеген. Бұл туралы Семей қаласы дене шынықтыру және спорт бөлімі жетекшісінің міндетін атқарушы Азамат Құрманғалиев Антикор Лайв жобасы аясында өткен онлайн конференция барысында мәлімдеді. Семейде спорт нысандарының салынуы мен қайта жаңғыртылуына көп көңіл бөлінуде. Тұрғын үйлер, мектептер аумағында спорт және футбол алаңдарының бой көтеруі осының дәлелі. Сондай-ақ воркаут спорт алаңдары іске қосылуда. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында Локомотив және Динамо стадиондары күрделі жөндеуден өтті. Жастар шығармашыл сарайындағы бассейнде жоспарлы жұмыстар аяқталуға жақын. Дегенмен спорт саласына коронавирус пандемиясы салқынын тигізбей қоймады. Биылға жоспарланған спорттық шаралардың барлығын өткізу мүмкін болмады.
спорттық бұқаралық шаралар күнтізбесіне сәйкес қаңтар наурызда 35 қалалық, 18 облыстық және 7 республикалық сондай халықаралық жарыстар өткізілді. Қаланың құрама командаларының спортшылары 42 облыстық, республикалық және халықаралық жарыстарға қатысты. Жыл басынан бері 7 халықаралық дәрежедегі спорт шебері, 27 Қазақстан Республикасының спорт шебері, 38 Қазақстан Республикасының спорт шеберіне кандидат, 24 бірінші разрядты спортшы дайындалды. Семейде жауапты бөлімге қарасты 3000-нан астам балалар, жасөспірімдер мектебі мен облыс теңгеріміндегі 3 спорттық мекеме бар. Сонымен қатар 27 федерация мен 23 әртүрлі бағыттағы спорттық клубтар жұмыс істейді. Азамат Құрманғалиев, кейбір спорт федерациялары онлайн режимінде жаттығу өткізіп, жарыстар ұйымдастырғанын атап өтті. Сондай-ақ ол шаһарымыздағы туризм саласының дамуына тоқталды. Биыл Семейге туристік мақсатта келушілер саны 11200 адамды құраған. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда біршама төмен. Бұл 2019 жылға сәйкес кезеңмен салыстырғанда 49,5% аз. Мұның енді азаю себебі бүкіл әлемде жайлаған індет COVID-19 коронавируске байланысты қабылданған шектеулер. Қала қонақтары мен туристер үшін қаланың көрікті жерлері бар арнайы мемлекеттік орыс және ағылшын тілдерінде карта мен жол сілтеме әзірленіп таратылуда. Аталған карта қаламыздың туристік әлеуетін арттыруға ықпал етпек. Алдағы уақытта Семей қаласы әкімдігінің қаулысына сәйкес туризмді дамытудың басым бағыттары атты кешенді жұмыстар атқару көзделіп отыр. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы. Бүгінгі осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Семей.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.